армысыздар эфирде сұхбат елімізде қатерлісікпен ауыратындардың саны өкіншке орай жейлеп кетті Қатерлісік ауыруларының алдын алу және оны ерте анықтау уақытлы скринингтік тексерулердің қажет екенін білеміз бүгінгі хабарымызда осы жөнде ой қозға қозғамақшымыз студия қонағы онкологиялық орталық диспансерін ұйымдастыру әдістемелік жұмысы бойынша орынбасары ермек басылы әбдіріміп келіп отыр біз тікелей эфирдеміз тақырыпқа байланысты ет, ә, сауалдарыңыз болса 46, 45, 16 телефонна телефонына жолдауларыңызға болады аға студиямызға қош келдіңіз енді жалпы бүгінгі тақырыбымызды обыр ауруларының алдын алуға арнап отырмыз жалпы осы өңірде болсын жалпы қазақстан аумағында обыр ауруы жиілеп кетті десек артық айтпаған болар едік осы жөнді өзіңіз тоқтала кетіңізшібр обыр, обыр ауруы емі бар дерт қой жалпы обыр ауыруы ә, осы қазақстанда жылдан жылға ақырын ақырын өсіп атыр. Егер егерде біздің солтүстік ә, және шығыс өлкелерді алсақ осы ауру ә, біздің ә, жерлерімізде жиі кездеседі Иткені оның бір сиқыры деген айтуға болады өйткені біздің осы сол өңірімізде өлкемізде өл ә, жасы 60 65 бестен асқан адамдардың саны 15-18 пайызға ә, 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 жетеді республика бойынша мұның көрсеткі 8 пайыз сондықтан бізде қарап отсаңыз екі жарым есе ә, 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 осы осы да жастағы адамдар көбірек келеді өйткені жас нәрестелер туу біздің өлке жақтақ аз соның себебінде біздің ә, солтүстік қазақстан облысы екі ә, жылдың нәтижесі бойынша аурудың көптігінен қазақстан бойынша бірінші орын алып отыр біздің көрсеткішіміз үш ә, жүз жиырма да алты или үш адам жүз мың адамның арасында кездеседі өте биік нәрсе өйткені қазақстан бойынша бұл жүз тоқсан тоғыз біз жетпіс екі пайызға қазақстаннан бізде ауру обыр жиірек кездеседі ә, сондықтан осы ә, обыр ауруын егер де уақытында бастапқы сатыларда табылмаса емдеу қиын болады сондықтан біздің әе дүниежүзінде айтатын жағдай осы обыр ауруын ертерек тауып уақытында ем жасасақ оның нәтижесі жазылуы биігірек болады сондықтан біз ә, осы жыл сайын ерте табу үшін әртүрлі профилактикалық ем жасайды ә, әрбір мекеме ә, аудандарда болсын қалаларда болсын емханалар барлығы осы обыр ауруын уақытында тауып оны онкология орталыққа жіберіп оны тексеріп оған дұрыс ақырғы былай айтқанда ә, диагнозын қойғаннан кейін ол ауру, ауру емде емін бастайды ә, сондықтан біз ә, осыны уақытында ерте табу үшін обыр ауруының бір жаман жерлігі ол басында ауырғаны білінбейді ешқандай адамға сондай оны симптомдары косу... болмайды еи болмайды сондықтан оны ерте табу үшін осы скринингтар деген ә, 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 осындай жүргіземіз ол ә, ә, скрининг деген нәрсе осы уақытында ә симптомдары жоқ кезінде осы ауруды тапсақ бірінші сатысында оны емдеу жүз пайызға жақын емдеу шығарылады және оның емдеуі өте арзан үкіметке де әрбір ауруханаға да арзан болады өйткені бұл ауруды бірінші сатта тек қана хирургиялық тәсілмен емдейді қазір хирургиялық тәсілдің арзандау тағы бір ол эндоскопиялық әдіспен жасайды өйткені біз ол кісіні ә, сондай үлкен сондай ә, ә, ота жасамаймыз оны эндоскоптармен кіргізіп екі үш жерден ә, сол қатерлі істікті алып тастаймыз и ол бір екі үш сағату кейбір аурухана аурулардың үлкендігі қиындық жағында ол төрт сағат жақын үш сағат екі сағат көбін осы өс, өс, мезгілді алып тастаймыз и ол ауырған адам осы отадан кейін келесі күні жүгіріп өзін өзі тез өзі, өз аяғына тұрып кетеді ө, сондықтан біз барлық дүниежүзінің да жоспары бойынша осы скринингтарды өткізу деген керек бірақта үкіметке ол әртүрлі финансовалық, ақшалық қарыз жағынан әртүрлі қаржы жағынан қаржы біраз қаржылар керек сондықтан біздің осы бұрынғы советтен қалған республикалардың ішінде біз және россияда ғана осы скринингтер жүргізіледі скрининг бізде ең бірінші алты ауру бойынша жүргізді қазір үш аурумен жүргізеді оның бірінші сүт безінің ауруы екінші үшін скрининг жүрі екінші міне жатыр мойынның рагын уақытында табу үшін үшінші мынау колоректалдық или тоқшектің обырын табу үшін осы скринингтер жүргізеді ол әрбір адамға өткен скринингке ешқандай төлем керег жоқ сондықтан міне сүт безінің рагын табу үшін әйелдер қырық жастан жетпіс жасқа дейін мынау жатыр мойынның рагын табу үшін отыз жастан жетпіс жасқа дейін И және колоректалдық яғни тоқ ішектің рагын табу үшін ол елуден жетпіске дейін жастағы адамдарды осы скринингті өткізу өткі керек бұл жастар неге осылай таңдалған осы жаңаға айтылған интервалдарда осы ауру жиірек кездеседі Бұл есть былай айтқанда отыздан жетпіске дейін жатыр мойны қырықтан жетпіске дейін сүт безі и елуден жетпіске дейін мынау жаңағы айтқан тоқ рактары жиі кездеседі сондықтан осы адамдарды скринингтен өтсек көбірек уақытында табылады симптом жоқ кезінде осындай ә, осындай жағдайлар біздің ә, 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 алдымызға қойған мақсат өйткені жаңағы аурулардың жиі кездескеннен кейін міне біз 5 жылдық өзіміздің бағдарламамыз болды қазақстан бойынша осы онкологиялық ауруға қарсы күрес деген соны 18-22 жылдары өткіздік. Соның нәтижесінде Қазақстан бойынсы 11 процентқа. Ә, осы обыр ә, қайтып кеткендерін саны азайды. Біздің облысы 16%-ға азай, азайылды 5 жылдың ішінде. 111% болды бізде 18 жылды 111 ә, промилі болды. Осы 18 жылы ал ә, екі мың жиырма жылы бес жылдан кейін осы қайтып кеткендердің саны тоқсан бесте болды яғни жаңа айтқан 16 алты пайызға кемдеді. бұл әрине үлкен жетістік ол үшін бізге үкімет әртүрлі дәрілер берді әртүрлі былай айтқанда эндоскопиялық аппарат құралдарды сатып ап ер және де емдеуге сәулемен емдейтін тағы өзімізге құралдарды орталық сатып алудың арқасында денсаулық сақтау министрлігі бізге соларды қойып біздің мүмкіншілігіміз диагностика жағынан да және емдеу жағынан да көбейді соның нәтижесінде осы 5 жылдық программаның бағдарманың арқасында осындай үлкен жетістіктерге жетіп ватырмыз ол енді осындай жетістік тек қана біздің өлкеде емес және басқа да осы қазақстанның барлық облыстарында осы обыр аурның қайтысу сондай сондай төмендеді кешіріңіз көрерменіміз бар екен сәлметсіз бе сіз тікелей эфирдесіз сәлематсыздер ма мен осы қаланың тұрғыны боламын сіздің мынау ыыы онкологиялық ауруларды қарайтын врачты көріп отырғаныма қуаныштымын ыыы сұрақ қояйын дегенім мынау біз медициналық скринингтен өтеміз ғой жылда бір рет сол скринингтен өткен кезде біздің мысалы адамдардың онкология шалдыққанын олар анықтай ала ма оны асқындырмас үшін қандай жерлерге барып тексерілуге болады соны айтып берсеңіз рахмет сұрағыңызға ол ең бірінші міне сүт безінің рагын табу үшін біз маммография жүргіземіз ол маммографияны өткізеуді біздің қаланың барлық емханаларында және барлық бұл айтқанда мамлют районынан басқа темиряев районынан басқа аудандардың бәрінде өздерінің маммографтары бар а тағы да біздің өзіміздің осы маммограф ә, былай айтқанда жылжымалы маммографымыз бар қай жерде егерде мамограф сынып қалса сонда барып сейді. маммографияны жасағаннан кейін ол рентген ә, сүт безінің рентгені оны бірінші оқиды сол ауданның ә, мамандары артынан екінші рет облыс орталыққа жіберіп оны біз қайтадан қарап екінші рет, екінші рет қарап сондықтан осы обыр ауруының басталуын сондай өткізіп қоймау үшін оны жасаймыз осы обыр ауруының бес 5 бес миллилитр болған осы, оның көлемі ол сол маммографияда ә, көрінеді сондықтан сондай 5 миллиметр және үш миллиметр болған осы обырдың басталуы уақытында оған ем жасаса артынан ә, ол жүз процентка жүз пайызға емделіп емделінетіні біз капіль береміз екіншіден оны ә, жаңағы ә, маммографтардың нәтижесін оқитын бізде әртүрлі облыс орталықтарында осында құралдар бар Ондық соның бәрін тексеріп отырады және архив болады екіншіден мынау жатыр мойынның ә, рагын ә, табу үшін Ә, оның ойынан осындай ә, шышымалы ә, мазок дейді соны алады ә, микроскоппен қарайды ә, оны бірнеше лаборатория қарайды ә, біздің онкология орталығы және облыстық ә, көп ә, дәрежелі ә, аурухана ә, көп салады, және олимп ә, ә, деген ә, осындай лабораториялар бар олар қарайды ә, сондықтан олар егерде ә, сол ә, аурудың егерде әртүрлі өзінің сол рак ауруының басталғаны оның басталмай тұрғандағы әртүрлі сондай көріністер бар сондықтан оны біз уақытында табамыз и үшінші мынау колоракалы тоқішектің рагын табу үшін оған үлкен дәретті алып оны қан бар ма жоқ па деген осындай реакция жасайды егер қаны болса оған колоноскопия жасап ол біз бар ма жоқ па токшектің рагын біз айтып бере аламыз жалпы аға енді рахмет жалпы аға қазіргі кезде осы орталықтарыңызда қанша адам есепте тұр және жалпы қатерлісі қалай пайда болады сосын өңірде қай обыр, обыр түрі қазір жиі кездесіп жатыр. Айтанзе. рахмет міне біздің облыс бойынша өлкі бойынша ө, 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 қазір он мың адам бізде осы былай бізде тұрады екіншіден мынау о... кешіріңіз тағы бір көрерменіміз бар екен yeah. сәлеметсіз бе сіз тікелей эфирдесіз ә, сәлеметсіз бе сұрағым бар еді ә, сіздерде жаңа құрылғылар, ә, мен жабдықталған ә, естіп жатырмыз солай деп ә, жұмыс жасайтын мамандар жеткілікті ме соған жаңа құрылғылармен рахмет сұрағыңызға Ә, былай айтқанда ә, біздің медицина ә, мамандары әлі түгелдей жеткілік емес ә, жеткілікті емес но бірақ та ә, о, барлық диагностикалық жасауы және оны ем жасайтын мамандарымыздың жеткілікті біздің ә, онкология қорталықта. Үйткені ә, кейбір мамандықтар жетпейді оны, оны басқа мамандар оның орнына о, сол жұмысты жасайды сондықтан бүгінгі күні бізде жетпейтін мамандардың саны онкология орталығы бойынша 11 адамдай ол енді ол әртүрлі айтуға болмайды оны айтып қазір уақытты алмай қояйық бірақ та біздің дәрігерлер директорларымыз жылда медицина академияға барып оларды осы бізге шақырып өйткені қазір бізге келген жаңа мамандарға көптеген үлготтар бар көптеген үш миллионға жақын сондай көтерілетін жағдай жасалған дейсізіз ғой және үйге үй беруге де оларға басқа басқаша очередтер бар рахмет аға тағы бір көрерменіміз бар екен сәлеметсіз бе сіз тікелей эфирдесіз үзіліп кетті ғой аға жаңағы сұрағымызды жалғастырсақ алдыңғы енді сол осы аурудың себептерінің ә, осы обыр себептерінің бірі қазіргі ә, дүниежүзінің ғалымдарының пікірі бойынша бірінші осы біздің ә, жер шарының экологиясы қатты бұзылып жатыр өйткені әртүрлі жағдайменен ә, біздің климатымыз ә, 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 жылып бара жатыр ғой сол жылып барғанның арқасында бәрі ақырын ақырын бөлініп жатыр сондықтан Ө, оның бәрін терең айтпайып сол бірінші орында тұр осы ә, дүние жүзінде обыр ауруың ол тек қана қазақстанда емес егерде бізде екі ә, жүз үш промиль болса Россия 420-430, жиырма төрт жүз отыз а еуропада дейін ә, осы ә, обыр ауру ол бізге көрсетеді осы ауру өте көп. әлем бойынша кең етек алып кетті дейсіз ғой керемет көбейіп жатыр сондықтан жаңа осы дүниежүзілік денсаулық тау ұйымының бүйі, бойынша 2050 жылы 2070 жылы осы обыр екесе көбейіп кетуі мүмкін осы климаттың осы осындай өзгергені әрмен қарай жалғасса сонымен қатар осы осы аурудың пайда болуы екінші осы тамақтардың біздің дұрыс ой. ең бірінші айтады бүгінгі дейін осы сүрленген тамақтар сосын маринада консерватр және осы нитраттар көп өзіміздің жейтін осы тамақтарым ішінде болса ол көкөністердің ішінде мүмкін осы нанның ішінде ол еттің ішінде осында кездесуі мүмкін олар артынан осы нитраттар біздің хамасомдағы гендарды мутацияға әкеледі мутация дегеннен кейін ол артынан осы ісікке айналып кетеді ол көбейіп кетті сондықтан өзіміздің осы жеген тамақтарымыз ол былай айтқанда сондай ә, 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 сенімді жерін болған және жақсы болған кезде және осы тексеретін біздің бұйымдар осын дұрыстап қараса обыр ауруы да кішкене азырақ болар еді ағай енді қазіргі кезде мына обыр ауруын ерте анықталса соғырлым емде оңай деп жатады ғой бірінші екінші сатысы үшінші саты төртінші саты деп жатады осының ә, осы қай деңгейге жетіп қалған кезде ә, сіздерге келеді жалпы ауыр, ауырған адамдар енді былай айтқанда бізде ең ерте бірінші сатында келетін ә, саны бірінші сатыда біз ә, осы обыр ауруын тапқандардың саны 34-34%. процент 34% отыз төрт пайыз енді бірінші екінші екінші сатысында кездесетін нәрселер бізге алпыс үш алпыс бес пайызға қалғаны отыз бес қалған енді үшінші төртінші дейді үшінші сатыдағы біздің ауруларымыз науқастарымыз ол жақсы емделуге болады и төртінші саты 11-12 ә, пайызға жетеді ол кісілерге көмектесу өте қиын өйткені бұлай өте шаршып кеткен жан жаққа метастар болып кеткен оларды күрделі түрде емдейміз бірақ та өте қиын, қиын, күрделі дейсіз күрделі кейбіреуі емге келмей қалуы мүмкін аға кешіріңіз тағы бір көріменіміз бар екен сәлеметсіз бе тыңдап тұрмыз сәлеметсіз бе сізді көріп отырғанымызға қуаныштымыз осы жалпы айтады ғой онкологиялық ыыы қатерлі ісікке шалдыққан адам ем алғаннан кейін бес жыл өтсе ары қарай өмірі жақсы болады дейді осы қаншалықты дұрыс айтылған дүние бес жыл өткеннен кейін қорықпай өмір сүруге бола ма рахмет рахмет сұрағыңызға енді бұл бұл обыр бері белгілі сондықтан дүниежүзілік тәжірибенің нәтижесі бойынша ең осы аурудың қайталап кетуі бірінші 5 жылды көбінде болатын сондықтан 5 жылға дейін егер адам өмір сүрсе әрмен қарай осы рецидив дейді қайталануы өте азаяды өте азаяды артынан жеті он жылдан кейін оның көп азаяды но бірақта тіпті деп айта алмаймыз вот сондықтан осындай біздің тәжірибе бойынша біз қазір 5 жылға дейін өмір сүрған адамдардың саны осы артық саны 5 жылдан асып кетсе ол біздің бір жақсы көрсеткіміз көрсеткішіміз болады осындай барлық емделген аурулардың европада 62-65 пайыз болса біздің қазақстанда 55-56 пайызға жеттік енді ол бұрын 45, он жыл бұрыннан болатын қазір 48 еді. Біздің облыста 55-ті 8 пайыз, бұлай айтқанда 4 5 орында республика бойынша тұрамыз. Сонықта біздің көміміздің нәтижесі әжептәр жақсы. Енді ойлап отырмыз, осы біздің келесі бағдарламыз 25-ші жылға дейін тағы бағдарлама былай айтқанда алып отырмыз соның нәтижесінде біздің көрсеткішіміз әрмен қарай көтеріле береді бір он 15 бес жылдың ішінде еуропаның біз қуып жетуге дайынбыз жақсы аға рахмет аға енді қазіргі кезде өкінішке орай балалардың лейкозбен ауруын жиі естіп жатырмыз облыста қан обырымен ауыратын қанша бала бар олардың емделуі жалпы қалай жүріп жатыр қан обыры мынау но... лейкоз деген нәрсе ол өте бір қиын икүрделі Құрылі... өйткені өзіңіз білесіздер ол мынау лейкоциттар лейкоз дейді ғой лейкоциттар өзі өзінің түбіне дейін дамымайды былай айтқанда өспейді или былай айтқанда айтады незрелый дейді орыстар айтады сонда сонда өзі лейкоцит ә, сондай жағдай келетте ол өте көп ә, мынау ә, сүйектің миы бар ғой сонда олар ә, жасалайды осы лейкоциттар олар сондай ә, сондай былай айтқанда көбейіп кетеді қанның ішінде көп болғаннан кейін оған эртроциттерға да орын болмай қалады содан кейін гемоглобинғе да орын болмай қалады соның арқасында адам өте қиын сондықтан ем біріншіден сол химика хими, ә, ә, дәріл, дәрілермен содан кейін иммундық дәрілермен солармен емдейді вот біздің облыста осы ә, 22 екінші жылдың нәтижесі бойынша 48 бала былай бізде тұр диспансерліқ тізімде жиырма үші сол лейкозбен ауырады дейсіз ғой ал жалпы ол емделе ма ол енді емделеді бірақ та оған енді емге нәтижесі әртүрлі болады көбі сол 5 жылға жетсе сол үлкен биік жетістік болып отыр бүгінге дейін әры қарай сонда жазылып кетуі мүмкін, мүмкін дейсіз ғой жеткендер сол жеткендер арманға жазылып кетеді ал негізі үлкен жаста ауырған адамдар жазылып кетуі мүмкін ба үлкен ө, жаста ауыратын кісілер бар өйткені ол кісілердің ауыратыны былай созылмалы түрі болады Баларды сондай екі жыл үш жылдың ішінде сондай қиын тез жүрсе а үлкен жастағы адамдардың ұл ауруы созылмалы түрде өтеді сондықтан оны көмектесуге жағдайы көбірек өйткені бізде дәрілер бар одан басқа тағы сәулелі емдер бар соның арқасында олар көбі емделеді негізі аға осы осындай аурумен ауырған адамдардың тұқым қуалаушылық бола ма тұқым қуалаушылық бар өйткені әртүрлі ғалымдар әртүрлі сондай ө, цифрлар айтады көбі сол тұқым қуу жиырма бес отыз пайыздың ішінде осындай ө, жағдайды көріп отырамыз бәрі 100% болмайды но бірақ та дегенмен деген 25 жиырма бес отыз пайызға жуық тұқым қуады аға тағы бір сұрақ мына жаңа мастопатия туралы айттыңыз ғой бастап жалпы осы мастопатия негізі бастапқы кезде емделеді ғой ал кейіннен созылмалы түрге түссе ол емделе емделмейме, қалай жазылып кетуге болады ондайдан енді мастопатия деген нәрсе осы гармоналдық ауруға жатат, ол енді жас әйелдер орты орта жастағы әйелдерде көбірек кездесет, сол гормональдық әртүрлі өзгерістердің арқасында ә, сүт безінің ішінде әртүрлі архитектоникасы бұзылып кетеді оның ішіндегі мынау проток дейді түткішшілер өзінің сұйық лимфалары жүргізуге кедергі жасайды соның арқасында ол ішінде диффуз, диффуздық кисталар дейді ғой әйтпесе мынау Ө, жылау қапшықтар дейді жылау қапшықтары солар пайда болады олар үлкен болып өсе бастайды сол адамға әйелге әртүрлі ауырған секілді ауыртады сондықтан оның диффузық түрін осы консерватив түрінде емдейді осы гармонның жаңа әртүрлі өзгерістерін орнына келтіру үшін ал егерде ол тек қана бірақ ақ жерде кішкене өзгеріп сол жылау қапшығы болса басқа болмаса оны алып тастауға біз образ жасаймыз и ол содан кейін ол ешқандай ол кісіге көп нетпейді бірақ та сол гормоналдық өзгерістерді емі келмесе артынан оны бірнеше жылдарға деп деп емделеді өйткені соны орнына келтіру үшін әртүрлі әртүрлі дәрілер қаза пайда болып жатыр оның нәтижелері биіктеп келе жатыр жақсы аға енді қазір айтып жатырмыз ғой жиі естіп жатқанымыз ішектің обыры осы ішектің обыры негізі қалай пайда болады одан қалай адамдар қорғану керек оның осы қандай симптомдарыға болады қандай белгілері болады енді тоқішектің ішінде көбірек осы обыр ауруы жерек кездеседі Бұл айтқанда қазір ші орында тұр осы жиілік кездесу жағынан ежылдан жылдан жылға обыр тоқішектің ауруы көбейіватыр еткені біздің тамақ шуымыз бұл айтқанда Ә ә, ә, бұл айтқанда байлау болып жатыр бұрын қазір бүгін айтпаймын 10 жыл 15 бес жылдың ішінде қарасақ ет және тағы басқа осындай органикалық тамақтар шу солардың ә, егерде оған клетчатка дейді көкөніс жемістер аз болса оның ішінде көбірек тұрып қалады сол тұрған кезде оның ішіндегі әртүрлі улары оған клеткалар өздерінің нәтижесін етеді содан кейін ол ақырын ақырын полип па қайналады. полип болғаннан кейін ақырын ол полип ылғи осы жүріп жатқан тоқшектің ішіндегі әртүрлі былай айтқанда үлкен дәреттің өністері оған травма жасап артынан ол ақырын ақырын ракқа айналып кетеді енді ол осы, осы рактың жиі кездесу токішектің ішінде ол сигма сосын оның тікішекке қарай то есть төмен қарай кезінде жиі кездеседі өйткені осы жерде олардың жаңа айтқан бірінші сол қатты ішіндегі әртүрлі үлкен осындай көп тұруы екіншіден жемістен мынау көкөністердің болмағандықтан олардың осыны уақытында лайта айтад орыстар айт жоқтығынан соның бәрі осы обырға әкелейін деп жатыр но бірақ та осы ә, тек қана осылай деп айту өте қиын үйткені обырдың бірақ түрі неге кені бүгінгі дейін әлі табылған жоқ бұл Бі өйткені біз білесіздеріз сол анау былай айтқанда шешек дейді басқа мын холера түбір туберкулез дейді гепатит б дейді олардың бары вирустар мен бактериялар табылған онкологияның мынау обырдың осындай вирусы тек қана мынау жатыр мойынның вирусы екен және бауырдың вирустары табылды ал қалғандарының неге екенін осындай әртүрлі пікірлер көп бірақ та бір пікірге әлі келген жоқ біздің ғалымдар дүниежүзі аға өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жеткен екен тақырыбымызды қорытындылай кетсек бүгінгі сіздердің орталықтарыңыздағы жалпы мүмкіндіктерді қорытындылай кетіңізші біздің енді айтатын жағдай біз ө, ө, стандарт деген бізде қазір ө, ө, норматив бар ол бойынша біздің әрбір ө, емхана менен ө, жататын орынның әртүрлі өзінің құралдары болу керек ол стандартқа сәйкес болу керек Ө, сондықтан ол өйткені ә, біз адамды емдегенде өзі сол стандарттық протоколдар бал. соған сәйкес ол Европаның протоколдары сондықтан бізде сондай жасау үшін әртүрлі құралдар әрбір мекемеге беріліп жатыр біздің орталыққа келетін болсақ біз барлық түрінде ә, ішкі және өкпе қуыстарында және ә, мидан басқа барлық жерлерде ә, ота жасай аламыз Ө, барлық оған біздің мүмкіншілігіміз бар эндоскопиялық операция то жасауға тоже мүмкіншілігіміз бар емханада тексеруге тағы да бар бірақ та олар енді бүгінгі құралдар ертең ескіріп қалуы мүмкін оған уақытында жатыр соған жоспарлары жасап уақытында ауыстырып отырамыз рахмет аға осылай студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келіп халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін рахмет аман құрметті көрермендер біздің хабарымыздың электронды нұсқасын үш аблю нүкте жар тв нүкте сайтынан көретін боласыздар халқымыз ауырмасын дендері сау болсын деп мен тақырыбымды аяқтамақшымын келесі жүздескенше амандықта болыңыздар